Түркістан облысының мәслихат депутаттары мен құқық қорғау органдарының бастықтары полициядағы цифрландыру жұмыстарымен танысты. Адам құқығын қорғайтын жаңа технологияның мүмкіндіктері цифрлы Қазақстан жобасы аясында іске асырылып отыр. Заманауи қызмет бағытының маңызы турасында келесі бейнематериалда. Бүгінгі іс-шара президент Қасым Жомарт Тоқаевтың тікелей бақылауымен жүзеге асып жатқан цифрлы Қазақстан тұжырымдамасының ішкі істер саласында жүзеге асуымен танысу бағытын қамтыды. Жиынға барлық құзырлы органдардың бастықтары, жергілікті билік өкілдері, сот жүйесі басшылары мен мәслихат депутаттары арнайы қатысты. Олар азаматтардың құқықтары мен қауіпсіздігін қамтамасыз ететін заманауи технологиялармен танысты. Бізге ішкі істер министріне енгізілген өзгерістер көрсетіліп, жаппай бейне бақылау камералары, мектептердегі қойылған бейне бақылау камералары және балалардың қауіпсіздігі, 102 қосымшасы қорғау қауіпті жүргізуші бағдарламасы мен өзге де бағдарламалар жария етілді. Яғни практика жүзінде қалай ұйымдастырылатын полициялардың іс-әрекеттері және түпкі қабылданатын шешімдер бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Полиция генерал-майоры Мұрат Қабденов қонақтарға тәртіп сақшыларының кешенді құрал күштері мен материалдық-техникалық базасын жаңадан ашылған полиция департаментінің ғимаратын көрсетті. Адамның қауіпсіздігімен қымбат ештеңе жоқ. Біздің мемлекеттің қауіпсіздігі, ондағы қоғамның қауіпсіздігі, ондағы адамдардың жеке басының қауіпсіздігі. Қазір осы бойынша бірнеше шаралар қабылданып жатыр. Мемлекеттік деңгейде қаншама заңдарға өзгерістер енгізіліп жатыр. Кодекстер өзгеріп жатыр. А бірақ енді соның өмірдегі көрінісі қалай? Соныменен танысу үшін жедел басқару орталығына келдік, оның жұмыстарымен таныстық. Бұндағы негізгі жұмыстардың барлығы цифрландыру жүйесіне қатысты екен. Сондай ақ шарада облыс трассалары мен қала көшелері, қоғамдық орындарды бейне бақылау жүйесі арқылы қадағалайтын жедел басқару орталығы да назардан тыс қалмады. Мұнда ITS жүйесі, Киберпул, 102 мобильді қосымшасы сынды жобалар демонстрацияланды. Жедел басқару орталығында, яғни Түркістан облысында қазіргі таңда қолданылып жатқан цифрлық кешендік күштердің жобасы өтті. Яғни олардың көрсетілім әрқайсына тоқталып кететін болсақ, бұл жерде цифрлық полиция, яғни полиция қызметкерлерінің қызмет атқару барысын онлайн түрде көруге мүмкіндік береді. Яғни ол бізді сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында қолданып жатқан іс-әрекеттердің бірі. Яғни ол қазір заман талабына сай мықты құралдармен қамтамасыз етуде. Іс-шара қатысушылары ішкі істер органдарымен жүргізіліп жатқан цифрландыру жұмыстарына оң бағасын беріп тарқасты. Гүлсара Тұрарбек, Талғат Илубеков, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.